Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Әділ. Бүгінгі видеода мен сіздерге қалай опрос өтіп 400 теңге табуға болады, соны айтатын боламын. Play Market'тан немесе App Store'дан Rate Me дейтін приложение жазып аламыз. Бұл приложение жазып алғасын, осыған кіреміз де, регистрация өтеміз. Номерларын жазасыздар, сосын кодты жазасыздар: 9132. Осы кодты жазғаннан кейін тіркелесіздер. Тіркелген кезде тағы айтып өтетін жайт: регионды Алматыға деп қойыңыз, сосын жасыңызды 20-дан жоғары қылдырып қойыңыз. Сол кезде сіздерге көбірек опростар келетін болады. Регистрация жасасын, осындай опрос дегенді басасыз, сіздерге опрос береді. Менде қазір опрос жоқ, мен өтіп тастағанмын, өтіп 400 теңгемді алып алдым. Сіздерге опрос береді. Опроста 50 сұрақтай болады осы Қазақстан туралы. Сол опросты қазақ тілінде немесе орыс тілінде өтіп боласыздар, сосын сіздерге 400 теңге береді. Сосын опросты өткен кезде асықпай өтіңіздер. Тез тез өтірік өтірік белгілеп тастайтын болсаңыздар, сіздерге 400 теңге бермейді. Сондықтан асықпай, бүкіл сұрақты оқып, өздеріңіздің ойларыңызды дұрыстап белгілеңіздер. Сол кезде 400 теңгені беретін болады. 400 теңге бергесін, сіздерде баланста 400 теңге тұратын болады. Вывод баланс дегенді басасыздар. Ақшаны дейтін картаға немесе телефонға шығарып алуға болады. Так, мен дейтін картаға шығаратын боламын қазір. Алдында номерға шығарып көргем, түсті. Енді бүгін картаға шығаратын боламын. Так, менде қазір 2900 бар. Так, картаға шығарған кезде сіздерде минимум баланстарда 2000 теңге болу керек. Сондықтан опростарды өтіп, достарыңызды шақырыңыздар, сол кезде 2000-ға тезірек жетесіздер. Менде, так, 2900, осыны шығаратын боламын. Бәрі дұрыс, отправить басамын. Все, менің ақшам модерацияға кетті. Модерацияны өткесін, маған балансқа түсетін болады. Так, менде қазір 0. Менің кодым міне, 9132. Осы кодты жазыңыздар, сол кезде сіздерге опростар көбірек түсетін болады. Сосын мында телефонный опрос деген бар. Тоже досыңызға олар звондайды, звондап тоже опрос өтетін болады. Ол үшін, мысалы, досыңызға алдын ала айтып қойыңыз, сізге осылай осылай звондайды деп, а то досыңыз түсінбей, айырып тастауы мүмкін. Осындай тоже телефонный опрос деген бар. Так, енді ақша түскен соң Каспиға сіздерге видеоны жалғастыратын боламын. Достар, жалғастырамыз. Міне, маған ақша түсті, 2:17-те түсті бүгін. Мен ақшаны кеше шығарған болатын. Бір күннен кейін ақша смело түседі. Сондықтан осы приложение жазып алып, опрос өтіп, ақша тапсаңыздар болады. Сілтемесі описаниеда, кіріп жүктеп аламыз. Ал сіздермен бірге болған мен, Әділ. Видеоны лайк басып, каналға тіркеліп отырамыз. Әлі алдағы уақытта көптеген ақша табу туралы видеолар болатын болады. Сондықтан сау болыңыздар, амандықта жүздескенше.